Сәлеметсіңдер ме, балалар! Здравствуйте, дети! Урок казахского языка. Қазақ тілі сабағы. Бүгінгі тақырыбымыз – жәндіктер. Сегодняшняя наша тема – насекомые. Мен сендерді шаттық шеңберіне шақырамын. Приглашаю вас в круг радости. Үлкенге де сіз, кішіге де сіз, сәлем беріп сіздерге бас иеміз біз. Балалар, бүгінгі тақырыбымыз – жәндіктер, насекомые. Қайталаймыз: жәндіктер. Гусеница, жауын құрт, жауын құрт. Божья коровка, қан қыз, қан қыз. Пчела, ара, ара. Муравей, құмырсқа, құмырсқа. Бабочка, көбелек, көбелек. Кузнечик, шегіртке, шегіртке. Сороконожка, қырық аяқ, қырық аяқ. Богомол, дәуіт, дәуіт. Червяк, құрт, құрт. Жук, қоңыз, қоңыз. Комар, маса, маса. Скорпион, сарышаян, сарышаян. Муха, шыбын, шыбын. Оса, жабайы ара, жабайы ара. Стрекоза, инелік, инелік. Паук, өрмекші, өрмекші. Таракан, тарақан, тарақан. Улитка, ұлу, ұлу. Шмель, түкті ара, түкті ара. Балалар, осыны қазақ тілінде жаттаймыз.